Өңір жаңалықтары. Облыста әлеуметтік маңызды қызметтер тек электронды түрде көрсетілетін болады. Бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмаудың бірегей жолы. Бұл туралы облыс әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында айтылды. Агенттіктің мемлекеттік қызмет саласындағы бақылау департаментінің директоры Равиль Төлебаев өткен жылы атқарылған жұмыс барысын тыңдап, өз тарапынан мемлекеттік басқарудың тиімділігіне көшуге бағытталған іс-шараларымен таныстырды. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің әдеп жөніндегі уәкілі Азамат Айманакумовтың айтуынша, мемлекеттік қызметшілердің оң имиджін қалыптастыру және оларға барынша әлеуметтік көмекті тиімді ұйымдастыру, еңбекке араласу динамикасын көтерудің оңтайлы жолдарын қарастыру қажет. Солардың бірі мемлекеттік қызметшілердің спортпен айналысуына мүмкіндік жасау. Мемлекеттік қызметшілерінің спортпен шұғылдануын қараған уақытта біз ұсыныс ретінде олардан сұрағанбыз. Жалпы мынау әкімдіктерге велосипедпен келу мәселесін. Қазір кезде 31 мемлекеттік қызметші бұны қолдап отыр, бірақ әкімдіктің жанында велотұрақтар болмауына байланысты бұны біз жүзеге асыра алмай отырмыз. Әлеуметтік маңызды қызметтерді электронды форматқа көшіруде жергілікті атқарушы органның басты назарында. Өткен жылдың екінші жартыжылдығының қорытындысы бойынша өңірде 11 мыңнан астам электрондық сандық қолтаңба алынып, 17 мыңнан астам электрондық қызмет көрсетілген. Алайда бұл көрсеткіш департамент басшысының көңілінен шыққан жоқ. Біз электрондық жүйеде алуға болады дейміз, а ол оны ала алмайды. Ол үшін не үшін оны жариялаймыз біз? Неше қызметтің түрін мүмкін емес. Неге онда біз көрсетуіміз? Электрондық түрде оны алуға болады дейміз. Халыққа жарайлаймыз. Мен келем электрондық түрде алам дейм, әгі қызметті аламаймын. Қандай қызметтерің түрін мен қазір бүгінде аламаймын? Соны айтыңызшы ма? Мен қазір айта алмаймын, санын айта алмаймын. Бірақ ондай мәселелер бар, бізде спецсон әлі салынып жатыр. Ал аудан тұрғындарының электрондық сандық қолтаңбаны алу көрсеткіші тіптен төмен. 1.90-ның қорытындысы бойынша 300 адам ғана электрондық қолтаңба кілтін алған. Ендір аудан бар ма өзі? Аппарат басшысы қайда? Так, неге осындай сізде көрсеткіш? 300 адам. Население қанша сіздерде? Қанша адам тұрады аудан бойынша? Аудан бойынша 30 мыңның электрондық қолтаңба кілтін қанша адам алды? Қанша адам алды? Сол неше процент құрайды сіздердің? 33 мың адам тұрады деп отырсыз ауданда. Көрдіңіздер ма, анализ жоқ. Ал Мақат ауданы, аппарат басшысы бар ма Мақат ауданы? Неше мың қалып тұрады сіздерде? 30 мың қалып тұрады. 298 адам ғана 1.90-ның қорытындысы бойынша алыпты. Сіздер жалпы жұмыстар жүріп жатырмыз, қазір 7% ғана алып. 7%. Ну, хоть владеет цифра, 7%. Міне, Жылой ауданы. Кім қайда Жылой ауданы, аппарат басшысы? Так, Ануар. Жылой ауданында 80 мың халық тұрады. Солай ма? 80 мың халық тұрады. Неге 400 адам алды? Бұл 400 адам дейтін біз іздек сел сельский округта жазды. Тек қана ауылдық округ. Иә, ауыл. Жақсы. Онда неше пайыз қамтамасыз етіңдер? Аудан бойынша 80 мың халықтың қаншасында бар? Электронды қолтаңба. Біздерден бұл емес, былтырғы не бойынша анализ бойынша 25%. 25%? Осылайша 1.5 сағатқа созылған әдеп кеңесінің кезекті отырысы өзгелерге сабақ болатындай шешімдермен аяқталды. Нәтижесінде агенттіктің мемлекеттік қызмет саласындағы бақылау департаментінің директоры атқарылған жұмысқа оң бағасын беріп, әдеп жөніндегі уәкілдің позициясын қолдады. Сондай-ақ ол кеңес отырысында қаралатын мәселелердің шеңбері бұдан былай кеңейтілгенін айтты. Жалпы әдеп жөніндегі кеңес қызметі қазір уақытта бұрынғы тәртіптік кеңестерге қарағанда кеңейтілген. Оның құзыреттілігі қазір бұрынғы тәртіптік кеңестердің құзыреттілігі тек қана тәртіптік істер қарауда болса, қазір әдеп жөніндегі кеңес мүшелері қызметі әдептік бұзушылықтардың алдын алуға бағытталған болатын. Яғни цифрлық көрсеткіштерге келетін болсақ, егер 2015 жылы әдеп тәртіптік кеңестермен қаралған сұрақтардың 75% тәртіптік істер болған болса, 2017 жылдың қорытындысымен ол көрсеткіш 49%-ға түсті. Яғни өздеріңіз көріп отырғандай, әдеп жөніндегі кеңестің жұмысы осы бұзушылықтарды болдырмауға, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмауына және тағы да басқа осындай бұзушылықтардың алдын алуына бағытталған болады.
Гүшет Бақбергенқызы, Талғат Қуанышев, жаңалықтар қызметі.